соған кіріп кеткенден кейінгі күйін хабарлайды Алла Тағала. Муттакиина фиха. Бірден арқаларын сүйеп отыра қалады дейді. Өйткені ол тақуалар дүниеде бүйтіп сүйенуді ұялған Алладан. Әлі жеткен жоқпын бұған дейді. Ол ешқашан жердің бетінде бір тіпті төрге шығарылмай қалса, ол төрге шығарылу деген нәрсе қонақтың құрметі мысалы. Бірақ шығарылмай қалса ренжімейді ол. Түсініңіз бе? Шығарылмай қалса ренжімейді. Өйткені негізгі ертеңгі төрді жоғалтып алмау керек те ол. Көрдіңіз ғой? Бүйтіп сүйеніп, шалқайып отырып деген нәрсе ұялады ол, Алладан сыймайды оны. Соқтан Алла Тағала оны жәннаттағы іс ретінде айтып жатыр да. Әйтпесе не үшін айтылады ол жәннаттағы нәрсесі? Жәннатта бөстіктерге, не жаңағы сәкілерге сүйеніп отырады дейді олар. Қараңыздар. Сосын не істейді? Ядғуна фиха. Сөйтіп мәзір қалайды дейді, мәзір. Мәзір дегенде ана асханаға барғанда білесіздер ғой. Меню ядғуна шақырады дейді. Не керек? Ешқандай кедергі жоқ та. Өзіңіз ойлаңыз да. Мысалы сіз бір асханаға барсаңыз, барып қалдыңыз, сосын сізде мына тамақ бар ма десе, мына тамақ жоқ, мына тамақ бар дейді ғой. Енді дүниедегі тамақтар ғой, бұл жерде онымен салыстырмаймыз да. Бірақ жәннаттағы нәрсе, құрметті жамағат, ол ойыңа кіріп шықпаған нәрсе бар ғой. Не сұрасаң сол келеді екен да. Жоқ, мүлде ондай нәрсе жоқ. Тақуаның сұраған нәрсесінің болмай қалуы деген нәрсе. Мысалы біздің екі нәрсе өзі. Біреу бар нәрсе екенін білеміз біз. Мынандай нәрселер бар өмірде. Сосын оны іздейсің, табасың дейді. Бір нәрселер бар, ол өмірде жоқ ол. Лахум ма яддаун дейді Алла Тағала. Лахум ма яшауун. Құранда келтіргенде не қаласа сол болады дейді оларға. Не қаласа сол болады. Яғни білетін нәрселерінен да. Одан кейін не ойласа сол болады. Ондай нәрсені көрдік па біз? Ондай нәрсе ешқашан жердің бетінде болмайды да. Не ойласа сол болады дейді да. Мәңгілік нәрсе да. Дүниедегі нәрсе алданыш дейді Алла Тағала. Фиха бифакихатин. Жеміс қалайды дейді. Жемістерді қалайды дейді да. Жеміс деген нәрседе құрметті жамағат. Жердің бетінде жүзім бар, жәннатта жүзім бар. Жердің бетінде анар бар, жәннатта анар бар. Жердің бетінде бал бар, жәннатта бал бар. Жердің бетінде сүт бар, жәннатта сүт бар. Жердің бетінде шарап бар, жәннатта шарап бар дегендей. Сонда Ибн Аббас радиаллаху анху айтады. Бұл тек қана дейді атаулар ғой дейді бір-біріне ұқсап тұрған. Заты ұқсамайды дейді ол. Оны көрген де емеспіз біз әлі. Ол бал деп аталады, бірақ оны ешкім көрген емес. Ол сүт деп аталады дейді. Бірақ оны ешкім көрген емес оны. Ол жақтағы өзендердің өзі, жаңа астарынан өзендер ағады деген. Ол біз осы өзендерді елестетеміз біз. Бір жақындатып ақылымызға қызықтырады. Асылы ол өзенді ешкім көрген емес әлі. Жәннаттың өзені деген нәрсені біз әлі білмейміз оны. Раббымыз ғайыптан уәде етті да оны. Мен уәде еттім, нақты бар қасымда дейді. Болды. Міне, соның барлығы сол жемісті шақырады дейді ол. Яғни жәннаттағы адам қаласа мәзір береді екен. Қаласа шақырмайды. Ішкі дүниеде. Валакум ма таштахи анфусукум. Мына ішіңде қаласаң болды дейді. Мына бір керемет нәрсесі құрметті жамағат. Ана тақуа адам жәннатқа кірген кезде мына жақта нені қалады ішінде, әлі шыққан жоқ сыртқа ештеңке. Ва қутуфуха дания дейді, қараңыздар. Жеміс өз еңкейеді дейді. Ана адамның, тақуаның бүкіл клеткасына байлап қойған ғой жәннатта. Сіз ба? Ол соныкі ол. Сіз ба? Ол оның көңіл үшін жаралған жәннат ол, өзіңіз ойлаңыз да. Ол баға жетпес нәрсе болса да, тақуа артық болып тұр ғой сонда, өзіңіз ойлаңыз да. Өйткені тақуа адам үшін жаратқан дейді оны. Тақуаның ішіндегі нәрсесін сезеді. Не қалап тұр да, не ойлап тұр. Өзіңіз ойлаңыз да. Құтуфу хадания, жемістері төменде беңкейеді. Міне. Осы жәннатта Алла Тағала Құранда айтып отыр. Алхамдулилла. Бифахихатин касира дейді Алла Тағала. Ол жемістер өте көп дейді. Biz қазір жердің бетіндегі жемістерді санап тізімге түсіре аламыз да, сонымен бітеді ол. Бітеді. Бір толтырамыз әйтеуір, бір кітапты толтыруымызға болады, сонымен бітеді ол. Бұл жерде аталы кассира деген ол бітпейді ол. Ол бітпейді мүлде. Ол келе береді, келе береді. Шақырат келе береді, келе береді, келе береді. Тіпті бір жемістің өзі, мысалы бір жаңағы жүзімнің өзін алатын болсаңыз, ол шексіз жүзімдер ол. Әр жүзім екіншісіне ұқсамайды. Бізде бір жүзімге ұқсайды бәрібір дәмінде. Кішкене бір ерекшелік болып тұру мүмкін, бір дәм сезгіш адамдарға. Бірақ бәрібір ұқсайды ол. Дәм сезе алмайтындарға бүкіл жүзім бірдей. Мысалы, айырып танымайтындарға дегенім ғой. Ол жақта әрбір жүзімнің дәмі басқаша мүлде. Кім оны істей алады? Әлемдердің рабысы. Ол мен дайындап қойдым дейді оны. Сөз жоқ дейді оны, дайындап қойдым дейді мен. Міне. Ол өзінің тақуасын күтіп тұр деп отыр да Алла. Вашаровин, сондай сусындар бар дейді ол жақта. Өте көп дейді ол сусындар. На, дүниеде біз тамақ жеген кезде құрмет жамағат. Немесе не бір тамақ жейік, не жеміс жейік. Біз қарнымыз ашқандықтан жейміз да. Тойу үшін жейміз ғой. Су ішсек те шөлімізді басу үшін ішеміз біз. Жәннат ондай нәрсе емес екен да. Жәннат рахат үшін жейсің. Рахат үшін жейсің. Ойла, қарным тойып кетіп, жалмаймын деген нәрселер деген нәрсе болмайды ол жақта. Көрдің ба? Ол жерде түгіл нәрсе ләззат. Міне, жүзімді жейдің ба? Субханалла, Алла Тағала айтады, сөздері субханалла болады дейді. Өйткені бүкіл нәрсеге жұқып кетсең болды сондай да. Субханалла, мынау не деген? Субханалла, субханалла. Адамның өзі өмірде де қалайтын нәрсе осындай бір рақат өмір емес пе негізі бір? Рақат, өмір, нәзіктік, түгіл нәрсе бола берсе деген. Бірақ дүниені сынақ қып жаратты да, ол нәзіктік рақатты жәннетқа қойып қойған екен ғой Алла Тағала. Жәннеттің өмірі нәзіктік, рақат, қуаныш, уақыт, түгел жақсы сөздердің барлығы сол жаққа. Міне өстіп сәкілердің үстінде отырған кезінде жемістерді жеп, сусын ішіп, сондай-ақ бөтен әйелдерге қарамаңдар, бөтен нәрселерден сақтаныңдар деп жүрген тақуаларға, Алла үшін сабыр етіп, шахауатын сақтап берген тақуаларға, «Вағиндахум» қастарында «Қосиратут торфи атрап» дейді. Өздерімен құрдас, бір жастағалар мысалы. «Қосиратут торфи» деген, кірпік деген, қас қағымды сәтте деген сөз бар ғой бізде. Торф деп отайды, қас. Қазір. Қастарын дейді кеулерінен басқаға көтермейді дейді. Қастарын кеулерінен басқаларға көтермейді. Кеулерінен басқаларға қарамайды. Қараңыз, не деген тазалықта? Ана көз ашылған кезде бота көз. Көз деген мысалы, көрмеген адам ондай нәрсені. Бұны Алла Тағала уәде етті. Бұны енді мысалы әйел кісілер неге ер адамдарға ондай нәрсені айта береді деп ойлап қалуы мүмкін. Бірақ бұны Раббымыз айтып жатыр. Раббымыз айтып жатыр, сабырлық үшін оны, өзін өзі күнәдан сақтаған үшін дегендей нәрселер. Сосын бұл қор қыздары, ол жердің бетіндегі мұсылман әйелдерден жоғары тұратын нәрсе емес ол. Ол бонус, қазіргі тілмен айтқанда. Ол сыйлық Алла Тағала болды. Ал жердің бетіндегі мұсылман, мүмин болған әйелдер, Раббысына бойұсынып берген әйел кісілер, мысалы, шариғатымен жүрген. Ол сол жәннатқа кіретін тақуаның ханымы ғой, түсіндіңіз ба? Патшайым ол. Өзіңіз қараңызда. Міне сондай, осындай сыйлықтарды Алла Тағала айтып отыр жәннаттықтарға. «Хаза ма туғадуна». Осы ғой сендерге уәде етіліп жатқан нәрселер дейді Алла Тағала. Қараңыздар. Осылар ғой сендерге уәде етіліп жатқан нәрселер дейді.